мен атым Алтын Тоқанай қызымын. Мен Санжу облыстық Мори ауданының тұрғынымын. Мен осы бекзаттық мұра болған, осы қазақ кештесілігінің бір мұрагері боламын. Енді кестетік тіксең, өзі бір түрлі алға үлгерлеп отырған ұстайсың. Көңілің жадырап отырады. Біздің енді кестешілігіміз бұрын ашық реңді болған. Ашық, анандай жерден көрінісі ашық көрінетін көзге түсе қалатындай болған. Енді әзіргі кезеңінде әр ұлт пайдаланатын болғандықтан, мысалы, сол ұлттардың арасындағы талабы бойынша, талғамы бойынша тігіліп жатыр. Дәзі саяқат бұйымдар өте кішкене, өлчемді осындай болып жат. Сондықтан кішкентай сөмкі, кішкентай табағасына қоятын нәрселер, шынының асына қоятын нәрселер сияқты, кішкентай қызығатын, өзі әрбір ұлтымыз қызыға қалатын осында кішкентай нәрсені өндіру өтеман келдік. Сондықтан мына кесте тігу, кестені дамытуға тіпті талпындық. Сонда енді кәртейген сайын, мен талпынғанда менен кейінгі жастар талпынбай тұра алмайды екен. Отар тіпті алға қарай ілгерілей береді екен. Осы біттей нәрсенің үстіне бір кестен жарата қойғысы келеді екен. Даму керек болғанда шейін албат жүгіру болға келмейді. Ілгерлеп, арттағы баладар тәрбиеленіп, алға қарай ілгерлеп, үстіп отырсақ, артымыз жалғаны отырып жалғанды. Үзіліс жасамайды ғой деп ойлаймын. Енді мен 72 жасқа келген екен, енді осы уақытқа шейін келгенде енді мен жалғастыра берем осыны деуіме, оған сеніміз. Қаншама жүректе әлі тіге бергім келеді әлі, бірақ көз оған біраз кедергілік жасайды. Сондықтан жастар тәрбиелі керек. Сондықтан біз кесте мәдениет өлмейді, әрі дамиды, жалғасты базардан орын алады деп осылай ойлаймын.